Сәлем, досым! Бүгін біз «Тәттіні тап» ойынын ойнайтын боламыз. Барлығы 20 сұрақ, ойлануға 8 секунд уақыт беріледі. Ойынды бастамастан бұрын Бөбектер каналына тіркелуді ұмытпа. Ал ендеше мен бастаймын. Бұл қандай тәтті? Өте оңай. Иә, бұл Киндер Сюрприз. Ал бұл тәттіні таба аласың ба? Иә, бұл Рафаэлло. Ал бұл сәл қиынырақ сияқты. Макаронс, дұрыс таптың ба? Ал бұл тәттіні тез тауып алатын сияқтысың. Иә, бұл Баунти. Ал енді мына тәттілердің арасынан артығын тауып ал. Артық тәттіні таба алдың ба? Келесі, бұл қандай тәтті? Тез тауып алатын сияқтысың. Иә, бұл балмұздақ. Ал бұл қандай тәтті? Бұл да өте оңай. Дұрыс таптың ба? Шоколадты банан. Мына тәттіні тауып ал. Иә, бұл Қазақстан шоколады. Ал енді өзіңе ұнайтын шоколад қандай? Маған Мерси шоколады ұнайды. Саған қандай шоколад ұнайтын, пікірге жаза кет. Келесі, балалардың сүйікті тәттісі. Иә, бұл Киндер. Ал бұл қандай тәтті? Иә, бұл КитКат тәттісі. Бұл тәтті де балалардың сүйікті тәттісі. Қандай деп ойлайсың? M&M's, дұрыс таптың ба? Тәттіні тап. Барни. Бұл қандай тәтті? Иә, бұл Орео тәттісі. Бұл суреттен артық тәттіні тауып ал. Таба алдың ба? Тәттіні тап. Попкорн. Бұл тәттіні де көбісі жақсы көреді. Иә, Нутелла. Бұл өте оңай сияқты, тез тауып аласың. Иә, шоколадты құлпынай. Ал бұл қандай тәтті? Милка. Ал бұл тәтті сәл қиынырақ сияқты, тауып көрші. Иә, Baby Fox тәттісі. Осымен ойынымыз аяқталды. Егер ойын ұнаса, парақшама тіркелуді ұмытпа. Видеомды алғашқылардың бірі болып көргіңіз келсе, қоңырау батырмасын басыңыз. Келесі кездескенше!